Шығыс Қазақстан облысында мемлекетпен жеке әріптестіктің арқасында ашылған мектепке дейінгі мекемелердің саны артып келеді. Осы жылдың соңына дейін өңірдегі аудан қалаларда 32 балабақша ашылмақ. Бұл мекемелердің 22-сін жеке кәсіпкерлер өз қаражаттарына салып жатыр. Нәтижесінде 3-ден 6 жас аралығындағы 3200 бүлдіршін балабақша табалдырығын аттайтын болады. Өскемендік кәсіпкер Айгүл Мыңбаева 3 жыл бұрын қараусыз қалған ғимаратты сатып алып, өңдеп, жөндеп, қалада алғашқылардың бірі болып балабақша ашады. Ішіне қажет құрал жабдықты да өз қаражатын алады. Бұл мақсатқа кәсіпкер 200 миллионға жоқ теңге жұмсайды. Қазір мектепке дейінгі мекемеде 206 жас маман жұмыс істейді. Есесіне кәсіпкерге мемлекет ірі сомада субсидия беріп отыр. Бізде қалада 385 балаға бір балабақша, сосын 290 балаға қалада балабақшамыз бар. Және Зырянда 245 балаға осы күзді ашқамыз. Енді алда қойған мақсатымыз бар. Осы қалада тағы 120 балаға ашайық деген. Бүгінде облыста 3-ден 6 жас аралығында 3200 бүлдіршін балабақша кезегінде отыр. Кейбір ата-аналар бөбектерін 1 жасқа толар толмастан тізімге қояды. Айгүл Бөкейханова да немересі Әлтайырдың балабақша кезегінде бірнеше жыл тұрғанын айтады. Мектепке дейінгі мемлекеттік мекемеден орын болмаған соң биыл жеке балабақша орналастыруға мүмкіндік туған. Төлейтін ақысы да ата-аналарға қолайлы. Ата-аналардың келісімі бойынша, қалауы бойынша үйірмелерге балаларды қосымша тапсыруға болады. Облыстық білім басқармасының мамандары кезектегі бүлдіршіндердің санын азайтудың өңірлік жоба жоспарын әзірлеген. Ол бойынша Өскемен, Семей, Риддер қалалары мен Аягөз, Глубокий, Жарма аудандарында жеке балабақшалар ашуға кәсіпкерлер тартылмақ. Семей мен Өскемендегі балабақша кезегіндегі мәселені біз мемлекеттік және жеке серіктестік арқылы шешеміз. Биыл Семейде 5, Өскеменде 6 балабақша ашамыз. Бүгінде олардың құрылысы жүріп жатыр. Нәтижесінде қазір кезекте тұрған 3200 бүлдіршіннің саны айтарлықтай азаймақ. Кәсіпкерлерге мемлекеттен субсидия ретінде көмек беріледі. Бұл балабақшаның коммуналдық төлемдеріне және жұмысшылардың еңбекақысына толық жетеді. Мамандардың айтуынша, балабақша ашуға жұмсалған қаржы 7 жылдан соң толық ақталып, кәсіпкерлерге пайда көзін айналады. Олжас Керейхан, Дмитрий Пахтин, Өскемен.